Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы инструменталды құралдар, Эрвин деректер қорын концептуалды модельдеу құралы. Эрвин деректер қорының құрылымын өңдеу құралы. Эрвин Windows-тың графикалық интерфейсінен тұрады, яғни мұнда ER диаграмма салу үшін аспаптар орналасады. Соның ішінде деректер моделінің логикалық және физикалық сипаттамасын құру үшін арналған редакторлар және белгілі деректер қорының басқару жүйесінің реляциялы түрлерін ұстанады. Деректер қоры қандай да бір пәндік аймақтағы ақпарат жиыны деректер қоры деп аталады. Олар арнайы бір тәртіптер бойынша ұйымдастырылады да компьютер жадысында сақталады. Бұл терминнің қатып қалған анықтамасы жоқ, бірақ келесі басқалардан ерекшеленетін қасиеттер бар. Олар сақталады, әрі есептеу жүйелерінде өңделеді. Деректер қорының деректердің логикалық құрылымдары болады. Деректер қорының оның құрылымын анықтайтын метадеректері болады. Деректер қорының ең танымал мысалдары ретінде автомобильдер, деректер қорын, жоғары оқу орындарының деректер қоры, азық-түліктер деректер қоры және тағы басқа. Кез келген деректер қорының орталық моменттерінің бірі ретінде олардың қолданатын деректерінің модельдері болып табылады. Деректер моделі деректер қорында олардың қарым-қатынастары мен араларындағы байланыстарды және олармен жасалатын операцияларды көрсетеді. Деректер моделінің үш түрін ерекшелейді: иерархиялық модель, желілік модель, реляциялық модель. Иерархиялық модель құрылымның мәні: бір деңгейде орналасқан деректер қорының элементтері басқа төменгі деңгейде тұрған деректер қорының элементтеріне бағынады. Элементтер арасындағы байланыстар нәтижесінде ағаш түрдегі жоспарлармен бейнеленеді. Яғни, бастапқы элементтер жаңа элементтердің тууына әкеледі, ал олар өз кезегінде одан да басқа жаңа элементтердің тууына әкеледі. Ескеретін жағдай, кез келген элементтің тек бір ғана родителі болады. Иерархиялық модельдің суреті көрсетілген. Желілік деректер моделінің мәні: кез келген жаңадан туған элементтің бірден көп туылған элементтер болуы мүмкін. Бұл құрылымның иерархиялықтан ерекшелігі: желілік модельдегі кез келген элементтің оның басқа элементтерімен байланыс болуы керектігіне болады. Мұндай модельдің мысалы ретінде белгілі бір анықталған оқытушылардың сабағына баратын студенттер жайындағы ақпараттардан тұратын базаны алып қараса болады. Бір студент әртүрлі оқытушылардың сабағына бара алады және бір оқытушыға әртүрлі студенттер қатыса алады. Реляциялық модель екі өлшемді массив түрінде берілетін деректер қоры реляциялық деректер қоры деп аталады. Ондағы мақсат екі өлшемді кестелердегі элементтер арасындағы өз бетінше алынатын қарым-қатынастарды орнату болып табылады. Мұндай модельдің мысалы ретінде студенттер жайындағы ақпараттар кестесін алып қарауға болады. Мұнда бір жол бір студентке сәйкес, яғни бір деректер элементі болып табылады. Ал бағандарда студенттер жайындағы ақпараттар сақталады. Мысалы, аты, туған жылы, адресі және тағы басқа. Не мысалы көрсетілген. Сонымен реляционды деректер қоры кестелерден тұрады. Кестедегі әрбір баған өрістер немесе атрибуттар деп аталады, және жолдар, жазбалар немесе кортеждер деп аталады. Деректер қорындағы кестелер келесі қасиеттер ұстануы керек: кестедегі бірдей жолдар кездеспеу керек. Математикалық кестелердің мұндай қасиеттер relation қатынастары деп атайды, осындай реляционды деген атауға ие болған. Бағандар кесте құру кезінде анықталған тәртіптер бойынша орналасады. Кестеде жолдар болмаса да міндетті түрде болмаған бір баған болуы қажет. Әрбір бағаның өзінің уникальды атауы болады және бір бағандағы барлық мәндер бір типте болуы міндетті. Сан, текст, дата, тағы сол сияқты. Бір баған мен бір жолдың қиылысуларында тек қана мәндер ғана болады, мәндер тобында жатпайтын бір мән. Енді мысалмен қарастырайық. Бір конференцияға қатысушылардың деректер қорын жасайды. Конференцияға тіркелген қатысушылар бар, олар тақырып құрады және осы тақырыптар бойынша хабарламалар қалдырады. Бұл ақпараттар деректер қорында сақталады.
теория жүзінде ол келесі түрде берілген. Бірақ бұл айтып келген атамарлық қасиетіміздің орындалуына келе болып тұр. Бір ұяшықта бір мән, ал бағандарда темы сообщения біздің мәндеріміздің саны шексіз болуы мүмкін. Сондықтан бір кестемізді келесідегіде етіп өлеміз. Пользователи, темы, сообщения. Деректер қорын басқару жүйелерінде деректер қорын басқару жүйелері деп арнайы программалық қамтамаларды айтамыз. Олар деректер қорын құру, қызмет көрсету және қолдану үшін қолданылады. Мысалға MySQL, MySQL сервер, Paradox, Oracle және тағы басқаларды қарастыруға болады. Эрвинде модельдеу реляциялық деректер қорын теориясының базасында немесе IDF методологиясында таратуға болады. Терминология стандарттарын анықтайды. Олар ақпаратты модельдеуде және диаграммалардағы типтік элементтердің графикалық бейнеулелері кезінде қолданылады. Ақпараттық модельдің екі көзқарасы, сәйкесінше екі модель деңгейі бар. Бірінші логикалық. Өндіріс бизнесінде қолданылатын деректер сипаттамасы, екіншісі физикалық деректер қорының ақпараттардың берілуін анықтайды. Эрвин оларды бірнеше деңгейі бар бір диаграмма біріктірілген. Эрвин ақпараттық модель құру процесі келесі қадамдардан тұрады. Сущностарды анықтау. Арасында тәуелділікті анықтау, біріншілік және альтернативтік кілттерді беру, модельде талап етілетін қалыпты форма деңгейіне келтіру, модельдің физикалық сипаттамасына өту, деректер қорын генерациялау. Эрвиндегі диаграмма үш негізгі блоктан тұрады. Сущность, атрибут және байланыс. Мұндағы сущность және атрибуттар зат есім, ал байланыс глагол болып табылады. Ерді диаграмма тұрғызу үшін ең таратылған әдістердің бірі Баркер әдісі мен IDF әдісі. Баркер әдісі Oracle дизайнер ортасындағы кейс құралдарда қолданылады. IDF әдісі деректер моделін тұрғызуға мүмкіндік береді. IDF әдісі негізінде оның жаңа нұсқасы құрылған IDF әдісі, IDF диаграммасы кейс құралдар қатарында қолданылады. Эрвин байланыс қуаттылығы келесі мәндерді қабылдайды. N 0, 1 немесе одан да көп, Z 0 немесе 1, P 1 немесе көп. Үнсіздік бойынша байланыс қуаттылығы N-ге тең болады. Эрвин модельді ұсынудың екі деңгейі бар – логикалық және физикалық. Логикалық деңгей – бұл деректерге абстрактілі көзқарас деректер шынайы өмірде қалай көрінсе, сол түрде ұсынылады. Олар өмірде қалай аталса, солай аталады. Мысалы, тұрақты клиент, бөлім, немесе қызметкер, фамилиясы. Деректердің физикалық моделі керісінше нақты бір деректер қорының базалық жүйесі тәуелді және жүйелік каталогтың көрініс болып келеді. Физикалық модельде деректер қорының барлық объектілері жөнінде толық ақпарат болады. Мысалы көрсетілген. Осы сұрақтарға жауап берсеңіздер, СРС-те. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет.